Сондай-ақ бүгін Байкен Әшімов атындағы Петропавл теміржол көлігі колледжінде кәсіптік білім беру ошақтары студенттерінің арасында әскери спартакиада өтті. Болашақ отан қорғаушылардың сайысында да қонақ ретінде Ауған соғысының ардагерлері шақырылды. Толығырақ Саят Ермектің бейне материалында. Сапта 16-17 жасар колледж студенттері, болашақ дәрігерлер, агрономдар, мәдениет саласының мамандары мен педагогтар. Олар әлі әскерге барып темірдей қатал тәртіпті көрмесе де, алғашқы әскери дайындық сабақтарынан көп нәрсені үйренген, енді білген түйгендерін тексеретін кез келді. Команды состоят из 6 человек. Жарысқа 7 өңірлік колледж құрамалары қатысуды. Әр команда сапында 6 студент өнер көрсетеді. Жарыс 4 сайыстан тұрады. Осылайша, біз олдардың әскери дайындықтарын жан-жақты тексеретін боламыз. Негізі бұл жарыс жыл сайын өткізіліп тұрады, бірақ биылғы дода өзгелерінен ерекше. Ол Ауған соғысы ардагерлерінің құрметіне арналған. Орта Азиядағы қырғиқабақ майдан мыңдаған кеңес жауынгерінің өмірін қиды, ал қалған сарбаздар осыдан тура 30 жыл бұрын 89 жылдың 15 ақпанында елге оралған болатын. Солардың бірі жерлесіміз Мұратбек Қожахметов. Патриоттық сезім деген соны бәрін көтеру керек, әр жерде өткізу керек, үлкені де бар, кішкентай жасы да бар бәрі, кішкентай кезінен үйрету керек. Сонымен дайындықты пысықтайтын сәт келіп жетті. Алғашқы әрі ең қиын сайыс әскери кедергілер жолағы. Алдымен бозбалалар тікенді сымасынан жорғалап өтеді, кейін магазинді оқ дәріден босатады, бұдан соң Калашников автоматын шашып жинайды. Осының бәрін шапшаң әрі сапалы орындау қажет. Соң емес, тағы противогаз кейіп зембілдегі жараланған жауынгерді қауіпсіз жерге жеткізу қажет. Яғни бұл сайыс жасөспірімдердің алғашқы әскери әзірлігі сыналатын шақ. Кей құрамалар тапсырмалардан мүдірмей өтіп жатса, өзгелері керісінше қателіктерге бой алдыруда. Ал екінші сайыс азаматтық қорғаныс. Көпке белгілі противогаз химиялық және биологиялық қарудан қорғайтын таптырмас құрал. Ол өткен ғасырдың басында ойлап табылған, бірақ әлі күнге дейін өзінің маңыздылығын жоғалтпай келеді. Сондықтан болашақ отан қорғаушылар бүгін противогазды уақытқа киюден де сынға түсуде. Норматив 7 секунд. Газ. Бірақ мұндағы басты критерий жылдамдық емес, противогаз кигенде аса мұқият болуға жет, өйткені қорғаныс құралы басқаттығы жатпаса, тыныш жолдарына зиянды заттар өтіп кетуі мүмкін. Сондықтан жарыс сөрешілері тапсырманың дұрыс орындалуын жете тексеруде. Барлық сайыстардың қорытындысы бойынша сынға түскен 7 кәсіптік білім ошағының ішінен қалалық теміржол көлігі колледжінің жігіттері топ жарды. Күміс пен қола жүлделерді медициналық және Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледждердің құрамалары өзара бөлісті. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.